Тарбағатай ауданының орталығы Ақжар ауылын абаттандыруға ерекше көңіл бөлінуде. Ауылға кіреберістен бастап, оның тазалығына мән берумен қатар, орталық саябақты қалпына келтіру, көшелерді жарықтандыру, жолдарды жөндеу сияқты жұмыс тоқтаусыз жүріп жатыр. Бұл орайда ақжарлықтардың талап тілегі де назардан тыс қалған емес. Аудан орталығы Ақжар ауылын абаттандыру жұмысы биылда жалғасын тапты. Осы жылы ауданның 5 бірдей көшесіне асфальт төселеді. Бұдан бөлек ойын, футбол алаңдарын салу, басты көшені жөндеу, жаяу жүргіншілер жолын салу, көше жарығын заманауи талаптарға сай ету жұмыстары қарқын алған. Үнемі сенбіліктер өткізіп, гүл егу, көше отырғызуда назардан тыс қалмады. Аудан орталығындағы қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында бейне бақылау камералары да орнатылған. Қазіргі уақытта Ақжар ауылдық округі қарқынды даму үстінде. Көптеген абаттандыру жұмыстары жүргізіліп жатыр. Мәселен, былтырғы жылы Ақжар ауылында екі көшеге жиыны 1,5 километр тротуар салынды. Биыл сол жұмыстар жалғастырып, тағы екі көшеге жиыны 1,6 метр болатындай екі көшеге тротуар салу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Сондай ақ бізде қазір ауылдық округ бойынша үш жерде шағын футбол алаңдары балалар ойын алаңдарымен бірге салынып жатыр. Стрит воркаут деп аталады. Ауылды қоғамдық қауіпсіздікті қамтамасыз ету мақсатында ауылға 57 камера орнатылған. Ол камералар бізде қоғамдық қауіпсіздікті және келген кеткен қонақтардың қауіпсіздігін сақтау мақсатында осы камералар орнатылды. Сонымен қатар аудандағы Қабанбай Батыр атындағы орталық саябақта қайта қалпына келтіру жұмысы жүргізіліп жатыр. Саябақтың ішінде орталық стадион жөнделіп, 400 орындық трибуналар орнатылды. Жүгіруге арналған жолақтар салынып, воркаут алаңы да салынбақ. Ақжарлықтар үшін тағы бір жақсы жаңалық, қысы жазы алаңсыз спортпен шұғылданатын спорт кешенінде құрылысы биыл басталады. Дене шынықтыру сауықтыру кешенін құрылысы басталады осы жолы. Мердігер анықталды. Қазір уақытта дайындық жұмыстары жүргізілуде. Бізде 91 жылы салынған екі күйгіз үйіміз болған ол жерде. Ол күйгіз үйлерді қазіргі уақытта ағымдағы жөндеу жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Оны біз жеке кәсіпкерлерге, мысалы үшін дәмхана, басқа ашамын деген кәсіпкерлерге былай береміз өзіміз. Сол жерге қызмет көрсету үшін халыққа. Жылдағы абаттандыру жұмысы болғанменен биыл аудан орталығында өзгеріс баршылық. Мұның барлығына жергілікті кәсіпкерлерде демеушілік көрсетіп жатыр. Ауыл халқы да осында игі бастамаға дән риза. Ауылдар ішінде бірнеше балалар ойын алаңдары салынды, жаяу жүргіншілер үшін тротуарлар салынды, және ауыл арасындағы жолдар жөнделіп, ауылдар ішінде бірнеше шақырым жолдар төселді. Әрине көңіл толады. Бұрынғы Тарбағатай ауданымен және қазіргі таңда Тарбағатайды елестету екі талай. Себебі қазіргі таңда саябақтар, неше түрлі парктер ашылып жатыр. Және де 20 жылдыққа келген ер азаматтар да өзінің мектептеріне де көңіл бөліп, мектепті дамытып және шет аймақтардың бәрін көгалдандырып жатыр. Абаттандыру жұмыстарының нәтижесінде Ақжар ауылының келбеті көркейіп келеді. Алдағы жылдардың еншісінде де ауқымды жобалар жүзеге аспақ. Қарақат Жақсылыққызы, Мирас Құмарғалиев, Мадияр Қабидеш, Алтай ақпарат.